алдағы айтылатын сабағымыздың тақырыбы квадроченті мәдениеті, яғни жаңа қайтарылу дәуірінің екінші кезеңі. Квартет деген сөзден шыққан сияқты квадроченті деп атаған. Бұл кезде бір атақты сәулетші болған Италияда, ол Филиппо Брунеллески, 1377-1446 жылдары өмір сүрген. Флоренциядағы Санта Мария дель Фьоре соборының күмбезін жасаған, тағы басқа толып жатқан мүсіндер жасаған, жұмыстар жасаған сәулет құрылыстарын. Яғни мынау Санто Спирито деген жаңағы шіркеудің, собордың ішіндегі аркалары, интерьері Брунеллескидің безендіруімен, соның жоспарларымен жасалған. Иноченти галереясы деген галерея, үлкен ұзын галерея, яғни бейнелік, кескіндемелік жұмыстар, графикалық жұмыстар қойылып жұртқа көрсетілетін арнайы галерея залы. Мынау Санта Мария дель Фьоре кафедралы соборының күмбезі. Сабырдың өзі де өте керемет қызықты ойластырып жасалған. Паци капелласы және Сан-Лоренцо шіркеуінің интерьері мына жерде екінші. Одан кейін Донато Браманте деген сәулетші болған атақты. Ол 1444-1514 жылдар арасында өмір сүрген. Леонардо да Винчи танитын болған сәулетші, екінші папа Юлийдің бас сәулетшісі болған кезінде әулие Петр соборының алғашқы автор болған. Санта Мария делла Грация деген соборы сол кісінің сәулет жобасымен тұрғызылған. Капеллини палацысы деген жұмысы. 15-ші ғасырда итальян сәулетінің келесі даму сатысы Альберто Джан Батиста Альбертоға тиесілі Леон Батиста. Яғни бұл көптеген трактаттар жазған, Рим қаласы туралы жазба, кескіндеме туралы, статуя туралы, сәулет туралы 10 кітап деген тағы басқа да. Санта Мария Новелла шіркеуінің қасбеті Леон Батистаның жұмысы. Санта Мария Новелла шіркеуі Флоренциядағы. Мынау Санта Мария Новелла шіркеуінің жоспары төбесіне қарағандағы. Леон Батиста Альбертидің Темпетто дель Санто деген жұмысы, Темпеттасы шағын шіркеу. Сенатын жер Сант-Андрея деген жаңағы шіркеуі, Палаццо Руччеллаи деген палаццосы. Мүсінге келетін болсақ, Лоренцо Гиберти деген атақты мүсінші болған, 1381 жылдарын туып, 1455 жылдар шамасында дүние салған. Өте жақсы көзге түскен, және суретші ретінде де конкурста ол жеңіп шыққан адам, өз өмірін мүсіннің бір түрі бедерге арнаған, яғни барельефті бейнелеуге өмірін арнаған. Оның шеберханасы келесі буын өкілдерінің нағыз жаңағы үлкен мектебі болды десек те болады. Баптистердің қола есіктері мынау, қоланың бетіне жаңағы бедерлік жұмыстар жүргізген. Мына арада шығыс есіктің бөлшегі, яғни қарап тұрсақ, бедерлік көріністермен өте керемет айшықталған, әртүрлі бір сахналық көріністерді көрсеткен. Алтын жалатылған қола. Сонда ақшыл сары болып көрініп тұр, алтын жалатылған қола. Адам ата мен Хауаның жұмақтан қуырылуы деген жұмысы Гибертидің. Мынау есік жиегіндегі көмкерме 70 жастағы автопортрет өзін, яғни 70 жасындағы көрінісін айнадан қарай отырып бейнелеп шыққан бедерін ескерткішке қалдыру үшін. Гибертидің шеберханасының көмекшісі ретінде Донателло деген жаңағы Донато ди Никколо Гибетто Барди шын аты сол кісі қызмет еткен. Бұл Рим мен Падуяда еңбек еткен, Сиенада, Флоренцияда еңбек еткен өте шебер талантты шәкірттің бірі болған. Және оның әулие Георгий, Дәуіт, Юдиф пен Алаферн, Мария Магдалена тағы басқа жұмыстары болған. Әулие Георгий деген жұмысы мінекей, және Дәуіт деген жұмысы, Дәуіт деген. Өте шебер мүсіндеген. Кондотер Гаттемаланың атты статуясын бейнелеген. Мария Магдаленаның бейнелеген. Дәуіт деген жұмысы тағы бір екінші түрі. Әулие Иоанн және әулие Георгий екеуін бейнелеген. Мадонна Паци деген жұмысы бедерлік көрініс. Сонан кейін Андре Вероккия деген кісі болған. Шын аты Андреа де Чони. Көрнекті тиесілі орын алған. Тарихтан үлкен мүсінші бұл да. 15 жылдай уақыты да өлгену кезеңіне 15 жылдай уақытқа созылған. Сол кісінің жұмысы мына Давид деген жұмыс.
одан кейін Фоманы сендіру деген жұмысы. Христос, Леонардо да Винчи екеуі бірігіп салған мына суретті, Христос шоқындыру деген картина. Кескіндеме келетін болсақ, үлкен рөл алған жаңа Мазаччи деген суретші болған. Шын есімі Томазо ди Джованни ди Симоне Кассай. Яғни ол Флоренцияға жақын Сан-Вальдарно деген елді мекенде туған. Флоренцияда, Пизада, Римде еңбек етті осы қалада. 27 жасқа жетпей қайтыс болған, бірақ артына өшпестей із қалдырған. Үштік деген жұмысы Мазаччиның, Статирмен ғажайып деген жұмысы картинасы. Адам ата мен Хаваның жұмақтан қуылуы деген бедерлік көрініс. Әулие Петр некеге тіркелгендерді шоқындыруда деген жұмыстары. Фра Филиппе Липпи деген кармелит орденінің монахы, шығармалар діни бастама, лирикалық сезімдер анық кейіптеуге толы суретші. Мадонна сәбиімен деген жұмысы 15 ғасырдың ортасында белгіленген. Марияның сәби Христосқа табынуы деген жұмысы. Благовещение деген жұмысы. Мадонна сәбиімен және періштелер. Марияның әулие Бернарға көрінуі деген жұмысы. Ироттың үлкен тойы деген шығармасы. Аяқтың екі долбары деген орындықта отырған жасөспірім деген көріністері. Сондай ақ қайта өрлеу кескіндемесі ерекше орын әкелген флоренциялық Сандро Боттичелли деген атақты суретші екен. 1445-1513 жылдар аралығында өмір сүрген. Көктем, Венераның туылуы, Христосты жоқтау деген сияқты еңбектер бар. Оның шығармашылығы 19-шы ғасырда қайтадан ашылған прерафаэлиттер деген жаңа стильді бетке алған суретшілердің көмегімен. Сандро Боттичеллидің көктем деген жұмысы, мына Венераның туу деген картинасы, жерде Мария сәби Иоанн шоқындырушымен деген картинасы, Тастанды деген жұмысы, Пиета деген жұмысы, және қарсылық білдірумен қолдау деген фрескасы қабырға салынған. Перспективаны көріністерді, алдыңғы ортаңғы көріністерді бәрін өте жақсы шебер суретке алған, және адамның тұлғасын, қимылын, сондай ақ матаның қыртыстарын өте жақсы бере алған сол ғасырға өте асқан шеберлік деп айтуға болады. Паллада мен кентавр деген жұмысы, мистикалық толу деген жұмысы, күз деген жұмыс екен. Осындай суретшілер болған Квадрченте кезінде. Тыңдағандарыңызға рахмет. Осымен сабағымыз аяқталды.